Ассаламу алейкум, армысыздар. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін біздің топтамадан көретіндеріңіз. Оқыс оқиға Теміртау қаласының 7 жасар тұрғыны беті ашық тұрған құдыққа құлап, ажал құшты. Оқиғаның мән-жайы толығырақ бүгінгі топтамада. Еліміз ауыл шаруашылығы өнімдерін көп мөлшерде экспортқа шығаруға қауқарлы. Бүгін түрлі ұйымдардың басын қосқан ауыл партиясының өкілдері осылай дейді. Лада есімді түйе құс 30 жасқа толды. Қарағанды хайуанаттар бағының қызметкерлері ұзақ жасап келе жатқан қанаттыны Гиннестің рекордтар кітабынан көргісі келеді. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков кәсіпкерлерді қатаң сынға алды. Аймақ басшысы тауар бағаларына, оның ішінде топар қиярларына көңілі толмайтынын жеткізді. Өз орынбасарларына сауда орындарына барып, баға көтерген кәсіпкерлерге шара қолдануды тапсырды. Облыс әкімінің қатысуымен өткен кезекті жиында бюджетке түсетін қосымша кірістер тарту, туберкулездің алдын алу және тауарлар мен қызметтер бағасын тұрақтатуда қолданылатын шаралар жайы қаралды. Дәл осы соңғы мәселе бойынша аймақ басшысы қатаң сын айтты. Ритуальные услуги на 15% выросли. С чего? Тоже спрос поднялся, что ли? Мұнымен қоса Нұрмұхамет Әбдібеков жетекшілердің жекелі есеп беруіне көңілі толмайтындығын жеткізді. Оның сөзінше басқарма басшыларының есептері сауда орындарындағы бағалармен сәйкес келмейді. Мысалға, топар қиярларының бағалары жергілікті тұрғындардың бірі облыс әкіміне дүкендердің бірінде түсірілген сурет жіберген. Мұнда қиярдың бағасы 1,5 теңге көлемінде көрсетілген. Нұрмұхамет Әбдібеков жауапты қызметкерлерге сауда орындарына өздері барып, басынған кәсіпкерлерді жазалауды тапсырды. Проанализируйте. Бақылауға алыңыздар, қажет қызметтерге жауапты адамдарды назарда ұстаңыздар. Халықты бұлай басына беруге болмайды ғой. Алайда бұған жауап берген басқарма жетекшісі аталған көкөністің пісіп жетілмегендігін айтып ақталды. Олар ақпан айының аяғында ғана әкелінеді. Ал саудагерлер басқа өңірден жеткізілген көкөністерді жергілікті деп алдап, оның бағасын әлдеқайда қымбаттатып жібереді. Ал дәрігерлердің көтерме құнын фармацевтика компаниялары бекітеді. Тұмаудың өршіп тұрған уақыты оларға тиімді болып, бұдан артық пайда табуға кіріскен. Қазір сырттан әкелінген көкөністерді топарлық деп сатады. Аталған жайт бойынша жұмыс жасаймыз. Аймағымызда азық-түлік тауарларының бағасы 2,3% артқан. Инфляция көлемі көкөністер мен жеміс-жидек бағасының қымбаттауына әсер еткен. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың ішінде пияз, қызылша, сәбіз, орам жапырақ және картоп қымбаттады. Бағалардың едәуір өсуі қызанақтың 22,6%, қиярдың 27,6%, сарымсақтың 10%, жүзімнің 8%, алманың 6,7% көтерілуі байқалған. Жұмыртқа 5,8%, қант пен кондитерлік өнімдер 2,4% артқан, алкоголь мен темекі өнімдері 2,1%, нан өнімдері 2% қымбаттады. Ал азық-түліктен тыс тауарлар тобынан фармацевтика өнімдері 4,9% артқан, ал бензиннің бағасы керісінше арзандаған. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласында 7 жасар бүлдіршін ажал құшты. Туысымен бірге өзенге көлік жууға шыққан бала сол маңайдағы ArcelorMittal Теміртау кәсіпорнының аумағында беті ашық жатқан құдыққа құлап кеткен. Батып кеткен баланың денесі бірнеше сағат өткеннен кейін 3-ші су тазалайтын сорғы станциясынан 2 шақырым қашықтықта табылған. Теміртау қаласы төтенше жағдай басқармасы мамандарының мәлімдеуінше, қайғылы оқиға 6 шақпан күні болған. 2008 жылы дүниеге келген бала туысымен бірге каналға көлік жууға барған. Бүлдіршін ашық жатқан құдыққа түсіп кетіп, судың күшті қысымына қарсы тұра алмай батып кеткен. Сағат 7-лер шамасында ArcelorMittal Теміртау кәсіпорнының аумағына қарасты жерде Азамат Таймырзаев көлік жуған. Онымен бірге кәмелеттік жасқа толмаған 2 бала ойнаған. Ойнап жүрген балалардың бірі бетін қар жапқан ашық тұрған құдыққа құлап түскен. Оқиға орнына шұғыл әрекет ету қызметінің мамандары жетіп, баланы бірнеше сағат бойы іздеген. Тіпті Теміртау қаласының әкімшілігінде төтенше жағдайлар бойынша штаб құрылған. Қала әкімі Ғалым Әшімов каналдың салқындатушы тоған алдындағы бұрылыс тұсындағы қарды тазартып, жарықтар жағып, суға қайық түсіріп іздеуге бұйрық берді. Баланың тірі қалғандығына мамандар да күмәнданды. Ең басты тапсырма денесін мұз астына жібермей тауып алу болды. Нөмір 3-ші станция жанындағы бұл ағын су каналдан шыққаннан кейін арнасы кеңейіп, мұздатқыш тоғанға қарай бұрылады. Одан кейін Самарқан су қоймасына құяды. Қазір бұл іске қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Теміртау қаласында болған оқиға бойынша бүгінгі таңда аталған факт Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 254-ші бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Тергеу амалдары жүргізілуде.
Төтенше жағдайлар қызметкерлері баланың жансыз денесін түнгі сағат 10-лар шамасында тапқан, ал бүлдіршін құлап кеткен құдық ArcelorMittal Теміртаудікі болып шықты. Өз кезегінде компания өкілдіктері жергілікті тұрғындар шойын қақпақ түгілі бетон қақпақтардың өзін ұрлап әкетеді деп ақталуда. Меруерт Балгиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы Гоголь көшесінің бойындағы көпірден Линкольн авиатор автокөлігі аударылды. Оқиға тал түсте жұртшылықтың көз алдында болған. Темір тұлпардың иесі 1965 жылғы туылған азамат Склаская көшесіне бұрылған тұста көлік тізгініне ие бола алмай қалған. Қарсы бетке шығып кеткен көлік өз жолағына қайта түсудің орнына темір шарбақты сындырып көпірден асып түскен. Үлкен жылдамдықпен келгендіктен Новоселов көшесіне қарай аударылған. Абырой болғанда жол көлік оқиғасының барысында жүргізуші зардап шекпеді. Жол сақшылары аталмыш іске қатысты әкімшілік хаттама толтырды. Аталған фактіде жәбір көргендер жоқ. Бүгінгі таңда көлік иесіне қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. Өткен демалыс күндері көлік жүргізушілер үшін келеңсіз болды. Қолайсыз ауа райының кесірінен Қарағанды Астана тас жолында 10-ға жуық темір тұлпардың қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Ғаламторға жүктелген әуесқой түсірілім барысында оқиға орнында жол полициясы қызметкерлерінің де көлігі зардап шеккендігі көрінеді. Будьте осторожны, не выезжайте на трассу. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Дүниежүзілік сауда ұйымына еліміздің қосылуына байланысты мал шаруашылығын дамытуды қолға алу керек. Ауыл партиясы ішкі нарықты етпен, сүтпен 100% қамтамасыз етіп қана қоймай, оны экспортқа шығаруда Қазақстан мол мүмкіндікке ие деп отыр. Бүгін аталмыш партия түрлі ұйымдардың басын қосып, аталған игілікті істерді жүзеге асыру жайларын талқылады. Бүгінде еліміздің экономикалық әлеуетін арттыруда ауыл және агроөнеркәсіптік кешен ерекше рөл атқарады. Қазақстанда тұратын халықтың 45% ауылға шоғырланғандықтан аграрлық өндірістің көсегесін көгертіп отырғандар да солар. Қали Жұмаділев Асакаров ауданында жеке шаруа қожалығын қолға алған. Түрлі кәсіптің басын шалған ол алғашында біраз қиыншылықтар көргенін айтады. Бүгінде қожалықтың сүт өнімі Теміртауға тасымалданатын көрінеді. Мал басын көбейтуді де жоспарлап отыр. Кәсібінің нәсібін көрер шақта мемлекет тарапынан берілетін көмек көпке созылмай көрсетілсе екен деген үміті бар. Мал шаруашылығын өркендету керек болды ма? Мал бізге қолма-қол қазір көмек керек үкіметтен берейін деп отырған. Осы мемлекеттік көмек бізге қолма-қол жетсе. Форумда ет пен сүт нарығын дамытуда туған мәселелер талқыланып, бірқатар ұсыныстар көтерілді. Атап айтқанда, ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілерге несиелеу қызметін көрсететін кооперативтер құру, субсидиялау шараларын жетілдіру, ветеринарлық қызметті жетілдіру, аграрлық секторда заманауи техникаларды қолдану сынды жайттар қаралды. Ауыл шаруашылығы өнеркәсібінің алар орны өте үлкен. Сондықтан біз де осы мәселеге қатты көңіл бөліп, алдағы уақытта осы ауыл шаруашылығының өндірісі, ауылда тұратын елдің тағдыры, оның әлеуметтік жағдайлары қандай деңгейде болу керек, осы мәселелердің бәрін біз ауыл партиясы бағыт-бағдарымен қарап отыратын болады. Жиын соңында барлық қатысушылармен аталған мәселелерді қолға алу бойынша қарар қабылданып, бекітілген тапсырмаларды орындау көзделініп отыр. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алдағы өткізілетін сайлау экономикалық жағдайды реттеуге септігін тигізеді. Ал үміткерлер қатарында жастардың болуы оларға артылатын міндеттің айқын көрінісі дейді. Денсаулық сақтау қызметкерлері кәсіподағының Қарағанды облысы бойынша филиал төрайымы Александра Мадиярова. Оның сөзінше мәжіліс пен мәслихат депутаттарын сайлауды өткізу дағдарысқа қарсы әрекет. Дегенмен Александра Әлімғазы қызы үміткерлердің арасында бірде бір жұмысшы табының өкілі жоқ екендігін айтады. Мерзімінен бұрын болатын сайлауды өткізу дұрыс шешім деп ойлаймын. Сайлауға түсетін партиялар өз бағдарламаларымен таныстырып жатыр. Бақылауым бойынша үміткерлер басшылық тараптардан, жетекшілер, әкімдер арасынан іріктелген. Кәсіподақ жетекшісі ретінде айтарым, міндетті түрде жұмыскерлер болу керек еді. Алайда үміткерлер арасында олардың бірін де кезіктірмедім.
Сайлауды бақылау жөніндегі қоғамдық комиссия өз жұмысын бастады. Олар саяси науқан күні барлық дауыс беру нүктелерінде жұмыс істемек. Бұл туралы бүгін баспасөз орталығында өткен мәжілісте қоғамдық комиссия штабының басшысы Наталья Вшивцева мәлімдеді. Жалпы комиссия құрамында азаматтық альянс мүшелері, азаматтық позициядағы көрнекті қоғам қайраткерлері, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері бар. Олар орталық сайлау комиссиясы мен құқық қорғау органдарымен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істемек. Аймақтағы әр сайлау учаскесін жіті назарға алып, ақпарат құралдары арқылы қалың бұқараны дауыс беру ережелерімен таныстырмақ. Айта кету керек, алдағы саяси науқанға шамамен 800-ге жуық байқаушы қатысады. Байқаушыларға қойылатын басты талап сайлау туралы Қазақстан Республикасының заңнамасын толықтай білу. Сайлау болатын күні әрбір учаскеде біздің комиссия мүшелерінің өкілдері болады. Оқыс оқиға Қарағанды облысында 7 айлық бала тұншығып қайтыс болды. Жамылғыға оралып қалған кішкентай сәбиді анасы байқамаған. Тек таңертеңгілік ұйқыдан тұрғанда ғана қызының өлі денесін көрген. Қайғылы жағдай Жезқазған қаласында жексенбі күні таңғы 7-лер шамасында орын алған. Құқық қорғау органдары өкілдерінің айтуынша бала өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта тергеу жүргізілуде. Жезқазған қаласында болған оқиғаға байланысты бүгінгі таңда аталған факт Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 141-ші бабы 2-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексерілудің бірыңғай тізіліміне тіркелді, тергеу амалдары жүргізілуде. Қарағандылық полицейлердің қатары 72 офицермен толықты. Оның 70-і қаламыздағы Бәрінбек Бейсенов атындағы Ішкі істер министрлігі академиясының түлектері. Бүгін жас мамандарды Ішкі істер департаментінің басшылығы құттықтап қызметтеріне сәттілік тіледі. Тәртіп сақшылары азаматтардың қауіпсіздігі мен қоғамдық тәртіпті сақтау жолында үлкен үлес қосып келеді. Полиция қатарына қосылғысы келетін жастардың саны да аз емес. Сондықтан оларға кәсіби деңгейде ішкі істер органдарынан қыр-сырын үйрететін тәжірибелі мамандар тағайындалған. Елімізде тиісті құқықтық тәртіпті қамтамасыз ету үшін кімнің жоғары кәсіби даярлығы, сондай-ақ мықты моральдық тұрақтылығы бар. Өздері қатаң түрде сақтаған азаматтар болған жағдайда ғана тиісті Айта кету керек, 72 жас офицердің 32-сі тергеушілер мен криминалистер қатарын толықтырса, 24-і жедел уәкіл атанып, 16-сы жергілікті полиция қызметінің сапына қосылды. Жалпы жас офицерлердің 16-сы нәзік жанды аурулар. Барлықтарыңызды құттықтаймын. Қарағанды облысында еліміз бойынша ең үлкен штат жұмыс істейді. Жыл сайын Қарағанды облысының ішкі істер департаменті кадр жөніндегі басқармамен мектепті аяқтап полиция академиясында оқуға ниет білдірген жастардың құжатын қабылдау өткізеді. Меруерт Балкеева, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, медициналық ұйымдарды терроризмнен қорғау қажет. Үкіметтің 2015 жылы шыққан 191 қаулысында осал нысандардың қауіпсіздігін күшейту мәселелері көрсетілген. Денсаулық сақтау басқармасы өткізген жиында қаулыны жүзеге асыру жолдары талқыланды. Отырысқа өңірдегі сала мамандары қатысты. Для администрации прежде всего тренировка развития наших сотрудников. Жиын барысында мәлім болғандай, терроризмнен қорғаудың өз заңдылықтары бар. Атап айтқанда, белгіленген нысандарда 200 немесе одан да көп адам болу керек. Қауіпсіздік сақталмаған осал ғимараттарға бейнебақылау құрылғылары жеткілікті деңгейде орнатылуы тиіс. Настоящее время у нас. Қазіргі таңда аймағымыздағы медициналық нысандардың 97% бейнекамералармен жабдықталған. Біз болашақта денсаулық сақтау ғимараттарының күзет, физикалық, техникалық қорғау үлгілерінің толық болуын қалаймыз. Алғашқы жарты жылдың ішінде медициналық нысандар тексеруден өткізіледі. Олардың бәрі үкіметтің қаулысында көрсетілгендей талаптармен сәйкес келуі тиіс. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының хайуанаттар бағында ұзақ жасаған түйе құс өмір сүреді. Лада есімімен танылған құс биыл 30 жасқа толады. Осыған орай аталған жануарлар мекенінің мамандары ширек ғасыр жасаған құсты Гиннестің рекордтар кітабына енгізу үшін өтініш бермек. Лада. Австралиядағы ең ірі құстардың түріне жататын түйе құс Қарағанды зоопаркіне 1986 жылы Ресейдің Ростов-на-Дону қаласынан әкелініпті. Лада лақабатына ие құс биылғы жылы 30-ға келеді. Аталым жануарлар бағының мамандары бұл құс түрі әрі кетсе 20-25 жыл өмір сүреді дейді. Ал бұл түйе құстың тиісті межеден асып ұзақ жасаушы ретінде өмір сүруі мамандардың таңданысын тудыруда. Ол құсты кішкене кезінен асырап жатқаннан кейін біздің қызметкерлерге үйренісіп кеткен. Бір зұлымды, қиғылық салған кезін көрген жоқпын.
Эмутиоқсы қанаттары қысқа болғандықтан ұша алмайтын көрінеді. Алайда ұзын аяқтарымен жүгіріп, үлкен жылдамдықты еңсере алады екен. Аяқтары өте күшті болып келеді. Бір соққысының өзі ауру тудыруы мүмкін. Қарағандылық зоопарк қызметкерлері Гиннес рекордтар кітабына енгізу үшін өтініш беруді жоспарлап отыр. Ол үшін тұйықсы суретке түсіріп, Мәскеуге жібермек. Нұрлат Қонспай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында хабарландыру. Құрметті облыс тұрғындары, 19 ақпан күні сағат 11:00-де кеншілердің мәдениет сарайында облыс әкімі Нұрмұхамед Қанапияұлы Әбдібековтің халық алдында есептік кездесуі өтеді. Өз ұсыныстарыңызды, ескертулеріңіз бен пікірлеріңізді төмендегі мекенжай бойынша орналасқан арнайы жәшікке қалдыра аласыз. Әлиханов көшесі 13, облыс әкімдігі Бұқаржау даңғылы 39, бас пошта бөлімшесі Бұқаржау даңғылы 53, орталық әмбебап дүкен. Архитектурная көшесі 13, Октябрь ауданы әкімдігі, сонымен қатар Караганда region.gov.kz сайты арқылы облыс әкімінің блогы айдарына өтіп қалдыра аласыз. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен кездескенше.